Алматының тыныштығын бұзған қаныпездер кек алмақшы болыпты. Құқық қорғау органдары қызметкерлеріне өші бар екен. Ішкі істер министрі Қалмұхамбет Қасымов осылай дейді. Бүгін үкімет отырысына қатысқан ведомство басшысы жарақат алған тағы бір полицейдің көз жұмғанын мәлімдеді. 26 жастағы жігітті мұндай әрекетке не итермеледі? Жағдайдың қайталанбас үшін үкімет не істемек? Әріптесім Мәншүк Мақсұтқызы сөз алады. Алты адамның өмірін алған Алматыдағы кешегі қанды оқиға халықты дүрсілкіндіріп, билікті аяғынан тік тұрғызды. Министрлер кабинетінің бүгінгі отырысындағы басты тақырыпта осы. Террорлық әрекет құрбандарына құрмет ретінде үкімет отырысы бір минут үнсіздікпен басталды. Прошу садиться. Бір күнде үш қызметкерінен айырылған министр Қасымовтың кешеден бері берекесі қашты. Бүгін ауыр халде жатқан тағы бір полицейдің көз жұмғаны белгілі болды. Президент тапсырмасымен түнде оқиға орнына барып қайтқан министр шаһардағы жағдай бір қалыпты деп отыр. Қолына қару алып көшеге шыққан қаныпезер қолға түсті. Қазір жауап беріп жатыр. 26 жастағы жігітті мұндай әрекетке итермелеген не нәрсе? Бұл жауыздыққа не себеп? Күллі қазақстандықты алаңдатқан сауал бұл. Айтуынша, кек алмақшы болыпты. Кімнен? Құқық қорғау органдары қызметкерлерінен. Сөйтсе, күдікті бұған дейін екі мәрте істі болған. Жазасын өтеп шықса да, әділетсіз айып тағылды деп, өшін осылай алмақшы болыпты. Бұл қылмыскер екі рет сотталған. Спортпен айналысқан, кикбоксинг бойынша әлемдік жарыстарға қатысқан. Бір нәрсе айтқым келеді, біздің қызметкерлер онымен атысқан жоқ. Түсінгеніміздей, қылмыскердің мақсаты құқық қорғау қызметкерлерін өлтіру болған. Кезінде әділ шешім шығармады деп, судьяларды да атпақшы болыпты. Алмалы аудандық сот ғимаратына келуі де сол себепті. Ақыл есі дұрыс жауап беріп жатыр. Ол қолды қылған барлық қару оқиға орнында тәркіленді. Мұндай жағдайдың қайталанбасы үшін елбасы берген нақты тапсырмалар бар. Осыдан бір ай бұрын Ақтөбенің тыныштығын бұзған оқиғадан кейін президент мемлекеттік орган басшыларын жинап, тәртіпті күшейтуді талап еткен болатын. Бүгін атқарылған шаралар тағы бір мәрте пысықталып, ұсыныстар тыңдалды. Мысалы, Ұлттық қауіпсіздік комитеті экстремистік және террористік сипаттағы қылмыс үшін жазаны күшейтетін заң жобасын дайындап қойыпты. Құжат қабылданса, мұндай әрекетке барған қылмыскердің дүние-мүлкі түгел тәркіленеді. Ал ішкі істер министрлігі осы заңға шетелде әскери қимылдарға қатысқандарды азаматтықтан айырып, керек болса мүлдем елге кіргізбеу туралы өзгерістер енгізбекші. Бұл мәселе келісу кезеңінде ол халықаралық тәжірибені ескеріп, жіті жасақтауды қажет етеді. Биылғы жылдың соңына дейін министрлік өңірлерге шығып, полиция қызметкерлері мен ұлттық гвардия әскери қызметшілерінің әскери дайындығын, моральдық психологиялық жағдайын тексереді. Осы жұмыстың нәтижесі бойынша тиісті ұйымдастырушылық практикалық шаралар қолға алынады. Мәдениет және спорт министрлігінің де ұсынысы бар. Құзырлы орган діни мазмұндағы басылымдар мен видеотаспа таратқандарға жазаны қатаңдатуға жеттігін айтады. Кез келген діни кітап арнайы сараптамадан өтуі тиіс. Ал өзге елден тек бір данасын кіргізуге рұқсат берілмек. Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінің назары жұмыссыз жүрген жастарда. Өйткені зерттеу бойынша мұндай әрекеттерге әдетте осы топтағы азаматтар әуес. Мұндайлар аз болмады. Елімізде 686 000 жас азамат өзін өзі жұмыспен қамтыған не мүлдем жұмыссыз. Оның 38% ауылда жүр. Бұл ең алдымен мектептен кейін оқуға түсе алмаған жастар, білімі жоқ не істі болған азаматтар. Статистика бойынша өзін өзі еңбекпен қамтығандардың 50% ғана орта білімі бар. Ал жұмыссыздар арасында олардың үлесі 28,4%. Осыған орай біз үш бағыт бойынша әрекет етпекпіз. Бірінші, проблемалы жастардың тобын анықтау, олармен профилактикалық жұмыс істеу және еңбекпен қамту. Бұрын жадымызға жат болған террорлық әрекет, лаңкес деген ұғымдар күнделікті тіршілігімізге еніп бара жатқаны қорқынышты. Аталған шаралар бейбіт күнде қару алып, бір-біріне оқ атуды ойлағандарды сескендірер деген сенім бар. Алматыдағы жағдайға оралсақ, асыраушысынан айырылған әр отбасына 15 миллион, ал жараланғандарға 5 миллион теңге көмек берілмек. Қала әкімі Бауыржан Байбек солай деді. Ал ертен Алматыдағы балуан шолақ спорт кешенінде боздақтарды ақтық сапарға шығарып салу рәсімі өтеді. Мәншүк Мақсұтқызы, Өмірбек Ізімов, 24 KZ, Астанадан.